Қызыл судың алдын алу жұмыстары Қызылжар ауданындағы Рассвет ауылдық округіне қарасты Семипалатный ауылында да қарқынды жүріп жатыр. Екі аптадан бері елді мекеннің ішінен қар тоқтаусыз шығарылуда. Ол үшін екі техника жұмылдырылған. Төтенше жайттың алдын алу үшін ауыл тұрғындары да барынша қолғабыс етіп жатыр. 17 жылы разлифта су ауылдың шетіне дейін келді. 20 жылы біз отвал істедік. Отвал істедік судан жабылу үшін. Су біздің өзінен келеді. Ең үлкен разлиф, мында как мынау ауылға биыл енді 100 жыл, стар жылы 41 жылы болды. 41 жылы ауылдың шетіне и көшеге дейін су келген. 41 жылы. 17 жылы онда тасқында бізге су келмеді. Соған енді дайындалымыз. Ауыл кішкентай, небәрі 10 үй түтін түтетіп отырған аймақта 30-ға жетер жетпес халық бар. Бұл елді мекенге Есіл өзенінің көтерілуінен қауіп төнуі мүмкін. Десек те керекті шараның барлығы дерлік орындалуда. Олардың бәрімен сөйлестік, жұмысты өткізіп отырмыз. Олардың малдарын апаратын жер мында крестьянское хозяйстволары, тоғаларда бар, загондары бар, тамақтары бәрі дайын, шөп жемдері малдарын апаратын. Өздерінің аппаратын бізде Рассветте Екапун. Екапун онда тоже бәрі дайындалған. Оларды комната матери ребенки, столовый бәрі бар, комната отдыха. Онда бәрі бізде бар. Аппаратын көліктерінде газель бар, біздің мектептің газелі 13 адам аппаратын. Сосын мында джип 5 адам аппаратын. Біз екі этапта ол кісілерді алып шығамыз. Также мында малдарды аппаратын, сосын имуществолардың аппаратын бізде КамАЗ-дар бар. Тоқтаусыз күнделікті жұмыстың нәтижесінде ауыл ішінен 1000 текше метрден аса ағылпа шығарылыпты. Су ағу үшін қазылатын арықтар тағы бар. Жұмыла көтерген жүк жеңілдеп ауыл ересектері бірлесе тер төгуде. Всегда старается друг другу помочь вот, по паводкам. Су тасқынына төтеп беру үшін қызу түрде жұмыс істеп жатырмыз. Бұл қар көп. Міне, мына техникалармен қарды сыртқа шығарып жатырмыз. Әзірге жағдай тұрақты. Қолдан келгенде жасап бағудамыз. Жалпы Рассвет ауылдық округіне 4 ауыл кіреді. Төртеуінде де осындай қызу жұмыс жүргізіліп жатыр. Ақжүз, Мұқатай, Шерназиманов, МТРК.